Ассаламу алейкум, қадырлы көрермен, басты ақпаратқа арнап тікелей эфирді өз жұмысын жалғастырады. Студияда Қасымхан Талғатұлы. Әуелі қысқаша аңдатпа. Тымау қайта қылаң бере бастады. Елде инфекция жұқтырғандар 20%-ға өсті. 1 қазаннан бастап емханаларда екпе салынады. Жасанды интеллект енді ұлттық қауіпсіздік үшін пайдаланылмақ. Бұл мақсатта ақштың қорғаныс министрлігі жедел топ құрып, ChatGPT-ді зерттеумен айналсақ. Жоңғар алатауы маңында жаңа туристік бағыт әзірленіп жатыр. Алакөлдің шипалы суына барғандар енді Жетісудың жақты жасыл көлге де соғалар. Қымбатты көрермен, аңдатпа айтарымызды аңғартты. Әуелі жаңалығымызды ресми ақпаратпен бастаймыз. Қазақстан Италияға құны 900 миллион доллардан асатын тауар өнімдерін экспорттауға дайын. Мұны премьер-министр елімізге ресми сапармен келген Италия министрлер кеңес төрағасының орынбасары, сыртқы істер және халықаралық ынтымақтастық министрі Антонио Таянимен кездесу барысында айтты. Италия еліміздің маңызды әрі ірі сауда серіктесі. Былтыр екі жақты тауар айналымы 55%-ға артып, шамамен 15 миллиард долларға жеткен. Кездесу барысында Антонио Таяни Қазақстанмен сауда, энергетика және өнеркәсіп саласы бойынша жан-жақты ынтымақтастықты нығайтуға атсалысатынын жеткізді. Сондай-ақ елдің кәсіпорындары арасындағы іскерлік кеңес құруға ниетті екенін айтты. Ал мәжіліс депутаттары бүгін бірқатар заң жобаларын жұмысқа алды. Олар салық, әкімшілік кодекстерге түзетулер енгізу, сондай-ақ жолаушылар тасымалын реттеуге байланысты құжаттар. Сонымен қатар депутаттар Қазақстан мен Өзбекстан үкіметтері арасындағы кедендік шекара арқылы құбыр жолмен және электр желілерімен энергия ресурстарын өткізу кезіндегі бірлескен бақылау жөніндегі келісімді ратификацияламақ жоспарда. Мәжілістің жалпы отырысы жайлы бізге толығырақ әріптесім Риат Шони айтып беретін болады. Ол қазір бізбен тікелей байланысқа шығуға дайын. Риат, қайырлы таң, сіз эфирдесіз. Я Қасымхан, қайырлы таң. Мәжіліс депутаттары министрлер кабинетін жасақтап болғаннан кейін бірқатар заң жобаларын жұмысқа алып отыр. Атап айтқанда ол салық кодексі, әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске түзетулер, жолаушыларды автомобильмен тасымалдау саласындағы кейбір мемлекеттік функцияларды өзін өзі реттеуге беруге қатысты өзгерістер болып отыр. Сондай-ақ бірқатар халықаралық құжаттар да бар. Енді заң жобаларының бірі жаңағы жолаушылар тасымалына кеңінен тоқталып өтсек, биыл бұрынғы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі, яғни қазіргі көлік министрлігі осы жолаушыларды автомобильмен тасымалдау саласындағы кейбір мемлекеттік функцияларды өзін өзі реттеуге беруді ұсынған болатын. Өзін өзі реттеу арнайы ұйымдардан міндетті түрде мүше болу негізінде жүргізіледі. Кейін олар жүріп өтетін маршрут пен кестені өздері белгілеу мүмкіндігіне де ие болады екен. Тағы ақылы жолдармен жүруде де жеңілдік жасалады. Өзін өзі реттейтін ұйымдар коммерциялық емес ұйымдар формасында жұмыс істеп, барлық тасымалдаушылардың басын біріктіретін болады. Бұл ұйымдарға қала, облыс және халықаралық бағыттарда қатынайтын автокөліктердің 1/3-ін иелік ететіндер кіре алады. Айта кету керек, қазір елдегі жолаушылар тасымалы нарығының 92%-ы көлеңкеде жатыр, яғни қазынаға салықта дені дұрыс түсіп жатқан жоқ. Ресми тіркелмеген тасымалдаушылар таза жұмыс істеп тұрған компанияларға әжептәуір бәсекелестік тудырған, соның салдарынан автопарктерде жаңартылмай отыр екен. Ал такси мен автобустардың нарығы реттелмегендіктен әр сапар қауіпті болуы мүмкін. Енді бұл заң жобасы мәжіліс қабырғасына енді келіп түсті, бұны комитет талқылайды, кейін сала өкілдерімен егжей-тегжейлі депутаттар талқылап, бұны қолданысқа енгізетін болады. Тағы айта кету керек, бүгін қаралатын тағы бір заң жобасы ол Қазақстан және Өзбекстан үкіметтері арасындағы келісім, ол кедендік шекара арқылы өтетін, және құбырлар арқылы, және электр желілер арқылы өтетін энергия ресурстарды тасымалдау өткізу кезіндегі бірлескен кедендік бақылау болып отыр. Бұл келісімге екі елдің президенттері 2021 жылы 6 желтоқсанда осы Астана қаласында қол қойған болатын. Онда Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиев арнайы келген болатын. Осы келісім енді қазір депутаттардың қарауынан өтіп ратификацияланатын болады. Енді мәжіліс сағат 10:00-де басталады. Оны
тікелей эфирде құрметті көрермендер көре аласыздар. Қасымхан, мендегі бар ақпарат әзірге осы, сөз кезегі өзіңде. Иә, Риат, мардымды ақпаратыңызға рахмет. Қымбатты көрермен, мәжілістің жалпы отырысынан бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Риат Шони болатын. Бірінші қазанда тымауға қарсы вакциналау басталады. Денсаулық сақтау вице-министрі Айжан Исмағамбетованың айтуынша 2 миллионнан астам екпе дозасы сатып алынды. Олардың құрамында осы жылғы штамдар бар. Және бұл вакциналар дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының болжамдарына негізделген. Сонымен қатар мамандар өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда соңғы 2 айда тымаумен жіті респираторлық вирустық инфекция жұқтырғандар саны 20%-ға өскенін айтты. Науқастардың дені Астана, Алматы және Шымкент сияқты мегаполис тұрғындары. Бірінші қазанда біз вакциналауды бастаймыз. Алдымен медицина қызметкерлері, созылмалы аурулары бар азаматтар, медициналық әлеуметтік мекемелердегі адамдар мен созылмалы аурулары бар балалар егіледі. Орта есеппен 2,5 миллион адам екпе алады. Бұл халықтың 12%. Қазақстанда қызылша жұқтырғандар көбейді. Бүгінде 4300 адамнан осы ауру анықталған. Науқастардың 70% вакцина алмаған балалар, соның ішінде 60-65% екпеден бас тартқан, ал 20%-нің медициналық қарсы көрсеткіштері бар. Бұл туралы денсаулық сақтау вице-министрі Айжан Исмағамбетова хабарлады. Айта кетейік, қызылшаға қарсы вакциналау 2 рет жүргізіледі. Ол баланың 1 және 6 жасында. Қызылшадан тек вакцина арқылы қорғануға болады, өйткені ол өте жұқпалы ауру. Егер қызылшамен ауыратын науқас вакцина алмаған 10 адаммен байланысқа түссе, оның бәрі ауру жұқтырады. Ал біздегі вакцина дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымымен сертификатталған, және ұзақ жылдар бойы пайдаланылып келеді. Бірақ бала қызылшамен ауырғаннан кейін вакцина салдырудың пайдасы жоқ. Хабарым жалғастырамыз, елімізде жасанды жолмен дүниеге келген сәбилердің саны 5000-нан асты. Балалы болу бақыты аңсаған сәби бағдарламасы арқылы жүзеге асқан. Бұл жоба бойынша жыл сайын 7000 квота беріледі, бірақ бағдарлама тек 2025 жылға дейін іске асады. Мамандар оның шектеулі мерзімін 2030 жылға дейін ұзартуды сұрап отыр. Жалпы қазір бағдарлама қалай іске асып жатыр, тілші тарқатсын. Роза Батырованың жасы 40-қа жақын, 17 жылдан бері сәби сүюді армандап келеді. Дүниеге бала алып келу үшін 2 рет экстракорпоралды ұрықтандыру процедурасын қабылдаған. Алайда нәтиже болмады. Тек биыл 3-ші процедурада ұрық жатырына бекіді. 20 жасымда тұрмысқа шыққан, 17 жылдан бері балаларымыз болмады. 2-ші ЭКО-дан кейін маған операция жасатты. Гистероскопия деген операция жасатты. Сол операциядан кейін, 2 айдан кейін уже ЭКО жасатты. Салды уже. Ауыр болады ғой, енді үшінші попытка болғаннан кейін әр болмаған сайын стресске түсесің. Аңсаған сәби бағдарламасы іске қосылғалы бері 20 мың әйел жасанды ұрықтандыру қызметін алған. Олардың 8 мыңнан астамы жүкті болды, ал өзін аңсатқан 5 мыңнан астам сәби кедергісіз дүниеге келді. Не только женщин, мы сегодня говорим и о женском, и о мужском факторе бесплодия. Біз бүгін тек әйелдердің емес, ер азаматтардың да бедеулігі бар екенін нақтайту керекпіз. Оның негізгі факторлары көп. Қазір аңсаған сәби бағдарламасы жүзеге асып жатыр. Ұрықтандыру процедурасын жасамас бұрын ерлі зайыптылар жіті медициналық тексеруден өтеді. Мәселен, оларда артық салмақ болса, арылтамыз. Тамақтану кестесін реттейміз. Барлық кедергі болатын факторға шара қолданамыз. Елімізде әрбір 6-шы отбасылық жұп бедеу. Бұл ресми статистика. Дәл осы диагнозбен бүгінгі күні 15 мың ерлі зайыпты есепке алынған. Қазір экстра корпоралды ұрықтандыру процедурасын жасау қазақстандық дәрігерлер үшін аса қиын емес. Бүгінде елімізде 20-дан астам арнайы ұрықтандыру орталығы бар. Онда эмбриология және генетика бойынша заманауи құрылғылар жұмыс істеп тұр. Қазақстан Республикасында репродуктивті технологиялар деңгейі басқа Европалық немесе Америкаға қарағанда төмен деп біз айталмаймыз. 35 жасқа дейін пациенттер бізге келетін болса, кем дегенде 3-тен 1 бағдарламасы сәтті аяқталады. Ал 30-дан жоғары пациенттер, 40-45 жастағы пациенттерге ол бағдарлама саны өсе береді. Сондықтан нақты бір пациентке қанша бағдарлама жасау керекін ол ерекше өте ұғым, бірақ зияны онша қатты ағзаға жоқ.
Елімізде алғаш 28 жыл бұрын экстракорпоралды ұрықтандыру зертханасы ашылды. Содан бері 22 мыңнан астам бала дүниеге келген. Альмира Оразбай, Ербол Даиров, Арман Ақшабаев, Хабар 24. Балаларға жағдай жасау маңызды. Ұлттың бүгіні де болашағда тәрбиелі ұрпаққа байланысты. Мәселен, Өскемендегі кей мектепте оқушы саны шамадан тыс көбейіп кеткен. Қазір 700 орындық ғимаратта 1500 оқушы білім алып жатыр дейді. Мектептерді тексерген облыстық санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаментінің мамандары. Сондай-ақ бірнеше ауыл мектебінде кәріз суын төгу үшін арнайы келісім шарт болмаған. Мамандар араласқаннан кейін мәселе шешімін тапты. Бұдан бөлек жергілікті әкімдіктерге жоспарланған мектеп құрылысын уақытында бастау тапсырылды. Аймақтағы барлық білім ордаларының дайындығын тексеру үшін мониторингтік топтар құрылды. Өскемендегі 5 мектепте жобалық қуаттылығына сай оқытып жатпаған анықталды. Алдағы уақытта қалада 4 мектептің құрылысы басталады. Қымбатты көрермен, арнамыздан алыстамаңыздар, дәл қазір бағыт бағамайдарына кезек береміз. Армысыздар, студияда Ербол Азанбек, экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар алдағы 5 минутта. Қазақстан экономикасы өз өнімімен ішкі нарықты толық қамтамасыз ете алатындай әлеуетті болуы керек. Мемлекет басшысы Қазақстан халқына жолдауында елімізде өнеркәсіптік негіз қалыптастыру, өңдеу саласын дамыту бойынша тапсырма берді. Бүгінге дейін шикізат экспорттаушы ел ретінде танылып келген Қазақстан енді экономикалық дамудың жаңа сатысына көтеріліп, жоғары деңгейде өңделген өнім шығару бойынша жүйелі жұмыстар жүргізуде. Осы тұрғыда елдің экономикалық әлеуеті қандай? Сарапшының пікіріне назар аударсақ. Кәсіпкерлерді қызықтыруымыз керек. Осы ауыл шаруашылығымен айналысатын кәсіпкерлерді. Ол жа президент айтты, ол протекционизм саясаты деп аталады. Протекционизм деген саясат ол үкімет тарапынан отандық товар өндірушілердің товарды шикізат күй емес, терең өңделген түрде өндіруге көндіру. Көндіру деген ол қаржылық жағынан, салықтық жағынан, әкімшілік жағынан оларға жеңілдік жасау. Қазақстанда ауыл шаруашылығы өнімдерінің экспорты артып келеді. Фермерлер 2023 жылдың алғашқы жарты жылдығында сыртқы нарыққа 2,7 миллиард ақш долларының өнімін шығарған. Бұл шамамен өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 5% жоғары. Оның ішінде әсіресе мал шаруашылығы өнімдерінің экспорты өсіп, 80 миллион доллардың тауары шетелдерге сатылған. Импортер елдер тарапынан жоғары сұранысқа ие болған өнімдер қатарында бидай, ұн, күнбағыс майы және арпа дақылдары бар. Шілдеде сақтандыру нарығындағы таза пайда 20,2 миллиард теңгені құрады. Қазақстанда жалпы саны 26 сақтандыру ұйымы жұмыс жасайды. Оның ішінде 10-ы адамдардың өмірін түрлі қауіп-қатерден сақтандырумен айналысады. 2023 жылдың шілде айында 1600-ден астам жеке және заңды тұлғалар сақтандыру шарттарын жасасқан. Сарапшылар бұл нарық қызметіне жүгінушілер саны маусым айымен салыстырғанда шамамен 2% артқанын айтуда. Қазақстандықтар негізінен өз өмірлерін жасатайым оқиғалардан сақтандыруға басым көңіл бөлуде. Бүгінге дейін мұндай 998 мың шарт жасалған. Сақтандыру нарығының тағы бір сұранысқа ие қызметі көлік құралдарын сақтандыру болып табылады. 2024 жылдан бастап ең төменгі жалақы 85 мың теңгеге дейін өседі. Үкімет ең төменгі жалақы деңгейін кезең-кезеңімен арттырып келеді. Соңғы 3 жылда ең төменгі жалақы 2 есеге көбейтілді. Бұл шара 1 миллион 800 мыңға жуық азаматтың, оның ішінде 350 мың бюджеттік қызметкерлердің әл-ауқатына оң әсер етеді. Естеріңізге сала кетейік, 2022 жылдың 1 қаңтарынан бастап ең төменгі жалақы 42 500 теңгеден 60 мың теңгеге дейін. Ал 2023 жылдың 1 қаңтарынан бастап 70 мың теңгеге дейін өскен болатын. Тамыз айының қорытындысы бойынша жылдық инфляция 13,1% құрады. 2023 жылғы тамызда тұтыну бағаларының айлық индексі 0,7% құрады. Инфляцияның қалыптасуына ықпал ететін бірден бір фактор азық-түлік тауарларының бағасында аса өзгеріс болмады. Керісінше жылдық мәнде смартфондар 23,4%, қант 21,3%, сарымсақ 17,8%, қарақұмық 14%, пияз 10,8% арзандады. Сондай-ақ көкөністер бағасы 6,1% төмендеген. Өңірлер арасында ең төменгі айлық инфляция Шымкент, Атырау, Павлодар және Батыс Қазақстан облыстарында тіркелді. Бұл өңірлерде ол 0,2% құраған.
Ақшта тамыз айында жұмыссыздық деңгейі 3,8%-ға өсті. Мұның себебі соңғы 3 айда Ақшта жаңа жұмыс орындарының ашылуы төмен деңгейде сақталып келеді. Жеке секторда жұмыс орындарының саны өткен айда 179 мыңға өссе, мемлекеттік секторда 8 мыңға ғана өсті. Ал көлік және жеке қойма секторында керісінше 34 мыңға қысқарту жүрген. Жеке сектордағы орташа сағаттық жалақы тамыз айында өткен аймен салыстырғанда 0,2%-ға өсті. Мәскеу билігі венчурлық инвесторларды қолдаудың жаңа ережелерін бекітті. Мәскеу инновациялық кластерінің қатысушылары болып табылатын жас кәсіпкерлердің стартап жобаларын қаржыландыратын венчурлық инвесторларға инвестиция сомасының 50% мөлшерінде субсидия беріледі. Бір ғана шарт – субсидия көлемі инвестордың соңғы 3 жылда төлеген жеке табыс салығының жиынтық сомасының шегінен аспайды. Ал гранттың ең жоғарғы мөлшері 10 миллион рубль болып бекітілді. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп, табысты болыңыз. Қымбатты көрермен, хабарымызда одан ары жалғастырамыз. Президент жолдауында алдағы 3 жыл ішінде агроөнеркәсіптегі өңделген өнім үлесін 70%-ға жеткізу керек деген нақты міндет қойылды. Тапсырма орындалып, егістікті жайқалтып қою үшін ғылымға негізделген қолдан суару жүйесін жетілдіру қажет. Себебі трансшекаралық су көздеріне тәуелді елімізде 2040 жылдарға қарай тіршілік нәрінің тапшылық деңгейі 12-15 миллиард текше метрге жетуі мүмкін. Қызылордалық гидротехник ғалымдар жауын шашыны аз Сыр өңірінде алқаптарды суаруды автоматтандыруды керектігін айтады. Техника ғылымының докторы Серікбай Өмірзақов көктемгі ылғалды тиімді пайдаланып, күрішті пленка астында өсіру әдісін ұсынып отыр. Сонымен қатар шаруашылықтар білікті гидрологтардың кеңесімен алқаптарының арық атысын ретке келтіріп отырған жөн деп санайды. Профессор жаңадан құрылған салалық министрлік алдымен қажетті мамандарды дайырлауға екпін беріп, гидробекеттердегі есептеу жүйесін оң жолға қойса, аз сумен мол өнім алуға болатынын айтады. Есепке алу технологиясын жүзеге асыруымыз керек. Әйтпесе, мынадай айтылған сумен сосын болжамды сулар болады, гидромет болжайды, биыл қанша су болатын. Өкінішке орай шаруалар оған санаспай, көбірек егуге тырысады. Сондықтан ғылым мен акиматтардың арнайы мекемелердің ұсыныстарымен санасқан дұрыс. Сол қатаң тәртіп болу керек бұл салада. Абай облысында егін ору науқаны қарқында, бірақ бидайдың өнімділігі былтырмен салыстырғанда 5%-ға төмендеп кеткен. Бұл ауа райына байланысты. Ала жаздай жаңбыр тамбады дейді мамандар. Өңірде майлы дақылдарға сұраныс жоғары болғандықтан күнбағыс алқаптарының көлемін арттыру қолға алынды. Қазіргі уақытта 30 мың гектардай бидайдың орып жатырмыз. Ортаншы неміз урожайын істейміз ғой енді. Ол 6 центнер гектардан шығып отыр. Биыл 12,7 мың гектарға көбірек былтырғыдан, өйткені жылдан жылға дейін гектарын қосып отырмыз. Енді өзіміз бағдарламамыз бар, сол бағдарламаға байланысты жыл сайын көлемін өсіріп отырамыз. Орал қаласында алдағы 3 жылда автокөлік жолдарына түгелдей асфальт төселеді. Тек биылдың өзінде 76 шақырым жолды жөндеу жоспарланса, күні бүгін соның 66 шақырымы жөнделді. Бұл мақсатқа барлық қаржы көздерінен 10 миллиард теңге қарастырылған. Әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Самара Шымкент күре жолымен келген көліктер осы Шолохов көшесімен өтеді. Ауыр автомобильдердің салмағына төзбеген асфальттың тоз-тозы шыққанына бірнеше жыл болды. Биыл жөндеу басталып, Сырым Датұлынан Ғарифолла Құрманғалиев көшесіне дейінгі аралығы жуырда тапсырылды. 4 жолақты жол 6 жолақты болып кеңейген, көше абаттандырылған. Шолохов бойында бұрын жүргізбейтін еді, қазір енді жақсы. Жүрбатымыз. Жақсы жүрбатымыз жұмыстар. Бұрын шопырлардың бәрі де жалғыз жасайтын еді. Жол жаман, анжер жаман, анжер жаман. Мына Шолох
шолох көшесін. Мені оларға деген қалаш айтқанда шопырлар жылайды ғо. Енді мәшінен сор деп баяға. Ойдым-ойдым шоңғыр-шоңғыр. Жәнте деген бетіндегі сапасын деген жаңа шоңғырларды бетіндегі жауып көту мәселелер деген бәрі көзге көрініп бір. Қазір мысалы деген басқа даңғыл сияқты кәдім. Біздің қала, бір қаланың бір өте бір жақсы көшесінің бір деп есептеймін. Тек Шолохов атындағы көше емес, биыл қалада тағы 65 көше жөнделмек. Күні бүгін жоспарланған 76 шақырымның 66 шақырымына асфальт төселген. Шаһар басшылығы таяу 3 жылда қала жолдарын тегіс жөндеп бітіруге бел буыпты. Оралымызда 615 шақырым жолы бар. Оның ішіндегі 150-ге жуық жолымызда, мүлдем асфальт жоқ көшелер. Негізгі жоспарымыз осы алдағы 3 жыл мен 5 жылдың ішінде қаланың барлық көшелеріне реконструкция жөндеу жұмыстарын жүргізу. Енді жылма-жыл осылай 70-тің үстінде шақырым жолды жөндейтін болсақ, алдағы 3 жылдың ішінде барлық жобаларды аяқтауға біздің үмітімізде жоспарымыз бар. Биылғы президент жолдауында автокөлік жолдарының санына ғана емес, сапасына көңіл бөліп, жұмыстарды уақытылы аяқтау керектігі айтылғаны мәлім. Міндетін адал атқармаған компаниялардың жауапкершілігі де күшейтілмек. Бұл ретте Орал қаласының әкімдігі көтер алмас шоқпарды беліне байлаған екі компанияны сотқа беріпті. Сондай-ақ биылдан бастап қала әкімдігі тендерді күзде өткізбекші. Ең басты осы жобаларымызды күз айында мердігерлерді анықтап, қыс бойы инерттік материалдар алып келу. Өйткені жазғы уақытта я локомотив жетпейді, я вагон жетпейді, жаңа битум мен шебеннің ортасында да мәселелер шығып жатады. Бұл бірінші мәселе. Екінші, әрине, бұл жобалар басқа өңірлерден, басқа кішігірім жеке фирмалар алып алып, олар сол дұрыс жобаны істемеуіне байланысты кейде біздерде ауытпашылықтар болып отырады. Былтыр Оралда 28 көшеге 30 километр асфальт төселсе, биыл 66 көшеде 76 шақырым жол жөнделмек. Ал келер жылға 14 миллиард теңгеге жалпы ұзындығы 68 шақырымды құрайтын 33 жоба әзірленген. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Қанат Махмудов, Эльдар Аюпов, хабар 24. Қымбатты көрермен, хабарымызда жаһан жаңалықтарымен жалғастырсақ, Бразилияның оңтүстігінде дауыл соғып, жаңбыр нөсерлетіп 22 адам қаза болды. Рио-Гранди-ду-Сул мен Санта-Катарина штатындағы елді мекендерді су басып, мыңдаған адам жарықсыз қалған. Табиғат апатынан ең көп зардап шеккен Мукум қаласы. Шаһарды су алып, кей жерлерде үйдің төбесіне дейін жеткен. Табиғат апатының салдарымен күрес жүріп жатыр. Мукум қаласындағы іздестіру құтқару жұмыстарына әскерилер жұмылдырылған. Шаһарда осы уақытқа дейін жүздеген адам құтқарылды. 15 тұрғын опат болды. Ал Болгарияның Қаратеңіз жағалауы аймағындағы нөсер жауын су тасқына ұласып төтенше жағдай жарияланды. Қайықпен жүзіп бара жатқан екі адам опат болды. Жағалауда орналасқан демалыс орындарын су басқан кей мекендерден тұрғындар эвакуацияланып жатыр. Синоптиктердің хабарлауынша, өңірде тәулік ішінде бір айлық мөлшер көлемінде жаңбыр жауған. Стамбулда толассыз жауған жауын шашының салдарынан екі адам қаза тапты. Қала көшелерін су басып, көлік қозғалысы қиындады. Метро жұмысы уақытша тоқтатылды. Әсіресе Башакшекер мен Ханабүйткөй аймағында жағдай күрделі. Мұнда су деңгейі шамадан тыс көтеріліп, көшеде тұрған көліктерді ағызып әкеткен. Су қоршауында қалған тұрғындар эвакуацияланып, қауіпсіз жерге жеткізілді. Жергілікті билік халықты мүмкіндігінше үйден шықпауға шақырды. Бірер күн бұрын елдің Кырклареле өңіріндегі селден екі кісі опат болып, төрт адам із-түссіз жоғалған еді. Ақштың қорғаныс министрлігі Лима атты жедел топ құрады. Жаңа топ генеративті жасанды интеллектіні зерттеп, әзірлеумен айналысады. Ведомстводан хабарлағандай, Лима кең ауқымдағы тілдік модель арқылы саяси қарым-қатынас қорғаныспен әскери мүмкіндікті жақсартуы тиіс. Яғни жаңа құрылым ел қауіпсіздігі жүйесін күшейту үшін жасанды интеллектке жүгінеді. Жасанды интеллектіні ұлттық қауіпсіздік мақсатында пайдалану жоспары жайында сәуірде белгілі болған еді. Бұл шешім ChatGPT-ді пайдаланушылардың қатары артқан тұста қабылданды. Қазір Францияда 56 атом реакторы жұмыс істеп тұр. Мемлекет 2050 жылға дейін қосымша тағы 6 атом станциясын салуды жоспарлап отыр. Олардың жалпы құны 50 миллиард еуродан асады. Жақын арада парламент саланы дамытудың мақсаттары мен ауқымын айқындайтын заң қабылдамақ. Бейбіт атом саласындағы әлемді көшбасшы басқа елдерге де белсенді көмек көрсетеді. Толығырақ тілші материалында.
Францияда тұтынатын электр энергияның 70% атом электростанцияларында өндіріледі. Ел билігі бұл көрсеткішті арттыру үшін энергетика саласына өзгеріс жасамақ. Сала маманы Эрве Майердің айтуынша, Франция 2050 жылға дейін қосымша 6 атом станциясының құрылысын бастауды көздеп отыр. 10 мыңдаған жаңа жұмыс орны ашылып, маман даярлауға басымдық беріледі. L'énergie nucléaire a un atout qui est. Атом электростанциясын ұзақ уақыт бойы салынады, бірақ одан кейін 60 жыл бойы энергия өндіріледі. Пайдалану кезінде тариф өте тұрақты болады. Қазақстанның өз ұраны болғандықтан бұл Қазақстанда атом электростанциясын салуды одан да тиімді етері сөзсіз. Ғалымдардың айтуынша, атом ғасыр соңына дейін планетадағы энергияның негізгі көзіне айналуы мүмкін. Дәл қазір Оңтүстік Корея, Жапония, Канада және Нидерланды сияқты елдер реакторлар салу бағдарламаларын қайта іске қосып жатыр. Ал Польша, Египет, Үндістан, Таиланд алғашқы атом станциясын салуды қолға алған. Атом энергетикасының тағы бір артықшылығы бар. Ол реакторлардың гаммасы және жерлерді алыс қашықтыққа тасымалдамау үшін ыңғайлы жерге орнатуға болатыны. Қазақстан, Канада, Оңтүстік Африка Республикасы сияқты жер көлемі үлкен мемлекеттерге өте қолайлы дер едім. Әлемдегі әртүрлі өндірушілердің атом реакторындағы қауіпсіздік деңгейі шамамен бірдей. Алайда Франция бақылау жүйесімен және маман даярлау ерекшелігімен озық тұр. Осы ретте Қазақстан мен француз тарапы алдағы жылдары сұранысқа ие болатын мамандарды бірлесіп даярлау үшін байланыс орнатуды көздеп отыр. Сымбат Қалымжанқызы, Әлия Сыздықова, Хабар 24, Париж, Франция. Енді Үндістан Бхарат деп аталуы мүмкін. Үнді үкіметі елдің тарихи атауын қайтармақ ниетте. Тіпті парламенттің арнай сессиясына тиісті қарар дайындады. Ел конституциясының бірінші бабына Бхарат атауы енгізіледі деп Үндістан ұлттық конгресінің басшысы Джайрам Рамеш әлеуметтік желіде жар салды. Кезінде британдықтар Бхарат атауын Үндістанға ауыстырып еді. Біздің ел мыңдаған жыл бойы Бхарат атауымен танылған, ал Үндістан атауы отаршылдықтың символы іспеттес. Сондықтан Үндістан деген сөз ел конституциясынан алынып тасталуы керек, деді үкіметтегілер. Айта кеткен жөн, G20 саммитінің ресми кешіне шақыру қағазына Бхарат президентінің атынан қол қойылған. Енді қадірлі көрермен, ел жаңалықтарына оралсақ, Жоңғар Алатауы мемлекеттік паркінің қызметкерлері жаңа туристік бағыт әзірлеп жатыр. Алакөлдің шипалы суына барғандар енді жасыл көлге де соға алады. Жетісудың жақтына баланған көлдің айналасындағы туристік аймақты дамыту жоспары бар. Президент те биылғы жолдауында еліміздің туристік әлеуетін барынша пайдалану керектігін айтқан еді. Лепсі ауылынан жасыл көлге дейінгі аралық 25 шақырым, соның 4 шақырымы Қиябеткейдегі жалғыз аяқты жол. Сондықтан оны атпен немесе жаяу жүріп өту керек. Бір жарым сағат қиындықты еңсергенде ғана табиғат бар сұлулығын алдыңызға жайып салады. Жасыл көлдің аумағы 100 гектар, тереңдігі 90 метрге дейін жетеді. Судың түсі жыл мезгіліне байланысты өзгеріп тұрады. Көлдің басты ерекшелігі де осы. Көлдің түсі ыстық уақыт келгенде, жаздың айлары, шілдеде, тамызда ыстыққа байланысты мұздықтар ериді. Сол мұздықтар ерігенде суының түсі жап-жасыл болып тұрады. Содан жасыл көл дейді. Ал енді көктемде, күзде суық түскенде мұздықтар еримейді. Содан су мөлдір болады. Топтынық суда балық жоқ. Кезінде ғалымдар су маржанын жіберіп көрген екен, бірақ одан еш нәтиже шықпапты. Мамандар оны жер астынан шығатын радонмен байланыстырады. Өзге де факторлар бар шығар деп топшылайды. Құпиясы ашылмаған көлдің тарихы да ерекше. 300 жыл бұрын бұл аймақта қатты жер сілкінісі болған деседі. Сол кезде таудан құлаған тастар ағыны қатты өзеннің арнасын бітеп қалған. Табиғи апат салдарынан суық жайлау мен Ақтас тауының ортасындағы жерде жасыл көл пайда болды. Жетісу Алатауының қойнауындағы жасыл көл 1650 метр биіктікте орналасқан. Тұмса табиғаттың сұлулығын тамашалауға биыл 1000-ға жуық адам барды. Арасында еуропалықтар, америкалықтар және ата жұртқа келген көрші елдің азаматтары да жүр. У вас такие прекрасные тут места. Сіздерді өте әдемі жерлер көп екен. Әсіресе таудағы көл қатты ұнады. Бұрын соңды мұндай сұлулықты көрмедім. Биік тау, таза ауа, адам аяғы баспаған бүлінбеген табиғаттың өзі жаныңды жадыратады. Үлкен және кіші жасыл көлге жету қиынның қиыны. Сондықтан туристердің көбі оған баруға келісе бермейді. Осыны ескерген мамандар биыл жол жөндеу жұмыстарын қолға алды. Көлік қатынасы жақсарса, келушілер саны да арта түседі. Парк басшылығы тағы 2 туристік бағыт ашуды жоспарлап отыр. Президенттің жолдауы туризмді дамыту, тау туризмімізді бүгінгі дейін бізде өзі 11 маршрутымыз бар, 2 соқпағымыз бар. Оның үстіне мен тағы 2 маршрут ашамыз бе деп отырмыз. Ол біреуі Ақкөл дейді,
Марионы озере дейді ғой, соған біреу көк жата дейді, соның құраты дайын болғаны кейін ашамыз, алла бұйыртса келесі жылға болады. Туризмді дамытудан бөлек парк қызметкерлерінің басты мақсаты табиғатты қорғау. Сондықтан олар сақтық шараларына көп көңіл бөледі. Жылдар бойғы жұмыс нәтижесінде мемлекет қорғауындағы аймақта жан жануарлар саны артып келеді. Әсіресе қызыл кітапқа енген қоңыр аю мен барыстардың өсімі байқалады. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Жетісу облысынан. Бірнеше жыл бұрын Павлодарда креативті экономиканы дамыту концепциясы әзірленген еді. Кешенді жоспар шеңберінде жастардың бастамасын дамыту орталығының жанынан 15 бағыт бойынша жұмыс істейтін корпус ашылды. Ендігі мақсат креативті индустрияны өңірлік деңгейде дамыту. Бұл іске жергілікті жоғары оқу орындарының мамандары да араласып, шығармашыл жастарға қолдау көрсетіп жатыр. Бұл Павлодардың танымал тиктокерлері бір топ жас бір жыл бұрын өздері білім алатын университеттің ресми парақшасын ашқан. Бүгінде әлеуметтік желідегі парақша пайдалы ақпараттармен бөлісу алаңына айналып, мыңдаған жазылушысы бар аудитория жинап үлгерді. Хороший спрос и хорошее предложение. Қызметімізге сұраныс барда жаңа деңгейге шыққымыз келеді. Сапалы жарнама жасау, TikTok парақшасын жүргізуге оқытуды қолға аламыз. Осылайша университет қабырғасында жүріп ақ, напақа табамыз. Ең бастысы бұл бағытта қызығушылығымыз зор, қолдауда бар. Шығармашыл жастардың көздегені бұл ісі табыс көзіне айналдырып, креативті кәсіпкер атану. Студенттердің тағы бір бөлігі бизнес жүргізу дағдыларын меңгеріп, қалаған жобаларын жүзеге асыра алады. Біз баршамызды алаңдатқан мәселелерді шешу мақсатындағы жобаларды әзірлейміз. Мәселен, өткен жылы Airflex атты жобамыз халықаралық байқауда жеңіске жетті. Біз бөлмеге сырттан келетін ауаны тазартатын құрал ойлап таптық. Осылайша аллергияға шалдыққан адамдарға көмектескіміз келеді. Ұлттық деңгейдегі жарыста экологиялық жобамыз жүлделі орынға ие болды. Оқытушымызбен бірге топырақтың тұзданып кетуін тоқтату жобасын әзірледік. Бұл бүгінгі күннің өзекті мәселесі. Тұзданып бара жатқан жерге мия тамырын көптеп ексе проблеманы алдын алуға болады. Сынақ сәтті өтті. Енді толыққанды жүзеге асырып, авторлық құқық алмап. Облыста жолдау жүктеген міндеттер аясында креативті жастарға барынша қолдау көрсетіледі. Бүгінде жастар бастамаларын дамыту орталығында 15 клуб жұмыс істейді. В том числе это и медиа. Медиа, музыка, дыбыс жазу бағыттары бойынша жұмыс істейтін клубтарға келушілер көп. Жастар үшін бар жағдай жасалған, заманауи құрал жабдықтар бар. Ең бастысы, тәжірибемен бөлісетін азаматтар жетерлік. Ортақ мақсатымыз креативті индустрияны жаңа деңгейге көтеру. Клубтарға келетін жастардың қарасы қалды. Мамандар арнайы бағдарламалар әзірленіп, қолдау көрсетілсе, креативті кәсіпкерлік қарқын алады деген ойда. Ақмарал Есімханова және Марат Игіліков, Хабар 24, Павлодар. Әйгілі Альберт Эйнштейннің өзі ашылу салтанатына қатысып, лентасын қиған электроника көрмесі осы күндері Германияның Берлин қаласында өтіп жатыр. Заманауи технологиялық жәрмеңкеге бұл жолы 48 мемлекеттің өкілдері өз өнімдерін әкелген. Адамзатты болашақта не күтіп тұр? Жұмысты роботпен алмастыру процесі қаншалық тиімді? Осы және өзге де сұрақтардың жауабына тілшіміз үңілді. Аумағы 130 мың шаршы метр болатын ауқымды жәрменкеде 26 павильон бар. Берлин қаласы 5 күн бойы инновациялық алаңға айналды. Онда әлемдегі жетекші брендтер озық электроника құралдарын ұсынды. 8К ультра жұқа теледидарлар, ақылды тоңазытқыштар және камералы пештер. Биылғы жаңашылдық әлемдегі ең жеңіл смартфон, күн панелінен зарядталатын құлаққаптар және спорттық дрондар ұсынылды. Маған жасыл энергия және нөлдік шығарындыларға көп көңіл бөлген ұнады. Менің ойымша бұл технологияның болашағы зор. Кір жуғыш және ыдыс жуатын машинаны сатып алғым келеді. Жаңа техника энергияны аз тұтынады екен. Мен виртуалды шындыққа қызығам. Өзіме ұнайтын дүниелерді іздеуге келдім. Жалпы осындай көрмеге жыл сайын қатысам. Дәстүр бойынша ұйымдастырушылар ақылды үй тұжырымдамасын негізге алған. Топ басында әдеттегідей Германия, Жапония және Оңтүстік Корея компаниялары ұсынған өнімдер тұр. Ал сұрақтарға жауап бере алатын роботтар келушілерді ерекше таң қалдырды. Бұл роботтың аты Мироки. Оларды біз робот кейіпкерлер деп атаймыз. Өйткені мультфильм кейіпкерлеріне қатты ұқсайды. Біздің роботтар қонақ үй, аурухана, немесе балабақшада жұмыс істей алады. Әзірге бұл тек прототип. Бірақ біз жаппай өндірісті бастауды жоспарлап отырмыз. Оның дауысты тану сенсоры бар. Ол сөйлесіп, эмоцияларды көрсете алады. Болашақта роботқа салынған жасанды интеллект оған тіпті қазақ тілінде түсінуге мүмкіндік береді.
Берлин технологиялық көрмесі әлемдегі ең көне саналады. Келер жылы ол 100 жылдық мерейтойын атап өтеді. Алғаш рет өткізілген тұста оның тұсауын Альберт Эйнштейннің өзі кескен дейді ұйымдастырушылар. Әлемнің әйгілі компаниялары мен стартап жоба авторларының басын қосқан шара жылдар бойы маңызын жоғалтқан емес. Сымбат Қалымжанқызы, Шолпан Найманбаева, Берлин, Германия. Сағат 10-да Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің жаңа маусымдағы алғашқы жалпы отырысы басталады. Мәжіліс депутаттары бүгін бірқатар заң жобаларын жұмысқа алады. Олар салық әкімшілік кодекстерге түзетулер енгізу, сондай-ақ жолаушылар тасымалын реттеуге байланысты құжаттар. Сонымен қатар депутаттар Қазақстан-Өзбекстан шекарасы арқылы бірлескен кедендік бақылау туралы ратификациялық келісімді қарайды. Жалпы отырыстан тікелей эфирді арнамыздан көре аласыз. Қымбатты көрермен, әзірге айтарымыз осы. Басты ақпараттарға әр шаңырақтың төрінде қосулы болсын. Аман сау болыңыздар.